Алыс шығыс, батыс Европаға, Сібірден Индостанға дейін. Бірнеше ғасырлар бұрын көшпенділер өркениеті 10 мыңдаған шақырымдарға созылған еді. Қазіргі уақытта көшпенді тайпалар тәуелсіз елдің тұрғындарына айналды. Алайда олардың бәрі өздерінен ежелгі мәдениеттерін көздің қарашығындай сақтап келеді. Номадтар дәстүрмен заманауи өмір қалай үйлесім табуда. Этноспорт бағдарламасы осы жайлы. Бүгінгі бағдарламамызда номадтардың жауынгерлік өнері, өмір күрес, қазақ күрес спорты. Баршаңызға қайырлы күн. Менің атым Арман Омарходжиев. Мен үлкен қалада туып өстім, сондықтан өзімді қаланың адамымын деп есептеймін. Мұның жақсы жағы да, кемшілігі де бар. Мен өзімнің бойымда ежелгі көшпенді ата-бабаларының қаны бар екенін білемін. Сондықтан естен кетпес сәттерді бастан кешіру үшін, пәлсапашысында айтсам, кейде өзімді табу үшін еркіндікке шығамын. А может быть, и в поисках самого себя. Номадизм адамзат өркениетінің ежелгі түрі. Ол барлық дала халықтарына тән. Номадтар мал шаруашылығымен айналысқан. Олар төрт түлікке жақсы жайылым жер іздеу үшін көшпенді өмір сүрді. Алайда бұл оларды отырықшы халықтан ерекшелейтін жалғыз нәрсе емес. Тағатсыздана күткен көктемде жетті. Үйде отыра алар емеспін. Биылғы жылдың мотоцикл маусымын ашатын кез келді. Мотоциклге отырған кезде мен өзімнің бойымда номадтың рухын сезінемін. Мұны сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Басында сен, мотоцикл және жол ғана болады. Кейін сен де жоқсың, мотоцикл де жоқ, жол да жоқ. Не мотоцикл, а не дороги. Тек желмен еркіндікті сезінесің. Менің білуімше, Геродот сынды ежелгі авторлар қазіргі Қазақстанның даласымен тау алқаптарында Тиграхауда, Масагет, Хаумаварк, Аримасп сынды сақ тайпалары мекендеді деп жазған. Олар өте мықты тайпалар болатын, әскери күштерінің қандай болғандығы тарихтан белгілі. Кейбір деректерде ежелгі сақтарда бір қызықты дәстүрдің бар болғандығы айтылады. Бозбала бой жеткенді күресіп жеңсе ғана үйлен алады екен. Расымен қызық екен. Бұл Виктор Федорович Зайберт. Ол барша елге танымал археолог. Барша әлемге танымал десем де артық болмас. Ботай мәдениетін алғаш ашушы. Егер кімдегін білмесе, мынадай ақпаратпен бөліскім келеді. Жылқы адамзат тарихында алғаш рет қазіргі Қазақстан, дәлірек айтсам, солтүстік Қазақстан жерінде қолға үйретілді. Мұндай жаңалықтың авторы Виктор Зайберт. Виктор Федорович, осы сауалды дәл сізден сұрау керек деп ойлаймын. Номадтар қайда және қалай пайда болды? Откуда они появились? Номадтар дала экономикалық қарым-қатынас жүйесі. Номадтар мәдени құндылықтар жүйесі. Және де олар саяси бағдар жүйесі. Номады – это система политических ориентиров. Номадтар дегенде мені олардың бір қыры ерекше қызықтырады. Олар өздерін әскери қызметке қалай дайындады. Мәселен, жекпе-жек, жауынгерлік өнер оларда жақсы дамыды ғой. Дело в том, что жизнь номадов связана с конем. Номадтардың өмірі атпен тығыз байланысты. Это целый мир. Мир представленный животным. Жылқы олар үшін ерекше әлем болды. Онымен байланыс орнатуда оңай іс емес. Было всегда непросто. Бұл үшін батылдық керек, жүрек қажет. Қолдардың мықты, күшті болуы маңызды. Шапшаң, епті болған дұрыс. Өйткені құлаған кезде адамның аман қалуы керек қой. Требовались уникальные и всесторонние физические упражнения. Яғни атқа мінген адам түрлі жаттығуларды жасап, жан-жақты болуы тиіс. Что интересно, номадтар өздерін көшбасшы ретінде тәрбиелейтін. Олар күреске мән беретін. Күрес батырлардың, жауынгерлердің күнделікті жаттығуы болды. Которых называли батырами.
Өшпендінің өмірі қатал тәртіппен әскери қызметті жетік меңгеруге негізделген. Ұзақ жорықтар үшін даярланатын мықты шабандоздарды жастайынан тәрбиелейтін. Бұл тұста қоян-қолтық күрес түрлеріне ерекше көңіл бөлінді. Сегодня мы наблюдаем активное развитие. Қазіргі таңда этникалық сана сезімнің белсенді дамып келе жатқандығын көріп отырмыз. Әрине, терең, ежелгі тарихы бар этносты жасау формаларының бірі ерлерге арналған заманауи спорт түрлерін қалыптастыру болып табылады. Енді мен күрестің жекпе-жектің ежелгі түрі болғандығын білемін. Алайда менің бұдан да артық мағлұмат алғым келеді. Сондықтан қазақ күресі спорт мектебіне бет алдым. Міне, мен қазақ күресі спорт клубына жеттім. Менің мақсатым кәсіби спортшылардың жаттығуларына қатысуға рұқсат алу. Өкініштісі, тиісті спорттық киімім жоқ. Жолда бірнеше дүкенге соқтым, бірақ ешбір жерде таппадым. Мұнда маған көмектеседі деп үміттенемін. Менің атым Арман. Мен қазақ күресімен айналысқым келеді. Менің мұнда келу себебім бар. Кәсіби спортшылардың жаттығуларына қатысуға рұқсат алсам ба деймін. Маған көмектесе аласыздар ма? Кәсіпқой спортшылардың жаттығулары оқушылар сарайында өтеді. Ал қажетті форманы біз сізге сыйға тарта аламыз. Қуана қабылдаймын. Мынаған қараңыздар, менің сүйікті түсім ғой. Иә, қызыл жеңіс түсі. Сізге осы форма алдағы уақытта көмек болады деп сенемін. Рахмет, мұндай сый болатынын мүлдем күтпедім. Өз мәдениетін қалыптастыру кезінде кез келген халық күрестің өздеріне тән айла тәсілдерін ойлап тапқан. Бұл олардың күнделікті өмірлерінде қажет болды. Ең ескі түрі грек-рим күресі болып саналады. Мысалы, мен айкидо, джиу-джитсу, сумо сынды күрестің жапондық түрлерімен әлдеқайда жақсы таныспын. Сондықтан да біздің ұлттық күресіміз қазақ күресі жайлы молырақ мәлімет алсам ба деймін. Бастауға бола ма? Кіріңіз. Сап, жүр! Тек тұр! Ассаламу алейкум! Мен күрестің бұл түрін белдік деп атайтынын оқыдым. Түсіндіріп кетейін, бұрындары күрес басталмас бұрын, палуандар бірін-бірі белдіктен мықтап тартқан. Бұл шапан байлайтын арнайы белбеу болған. Бұдан соң жекпе-жекті бастауға белгі берілетін. Алайда тәсілді жасап жатқан палуан қарсыласының белбеуін ұстап тұра алмаса, бұл әдіс саналмаған. Ол кездері салмақ ескерілген жоқ. Уақыт бойынша да, гендерлік айырмашылық бойынша да шектеулер болмаған. Дәл солай, жарыстарға әйел адамдар да қатысатын. Біз жаңа ғана дайындықты аяқтадық. Жігіттер бірден күреске көшті. Алмаған біраз демімді басу керек. Шынымды айтсам, бүгінгідей 40 жылдан бері жаттыққан жоқ шығармын. Қазақ күресінің философиясы кесіріңді тигізбе деп аталады. Қазақ күресінде тік тұрып күреседі, құлағанды көтереді, кейін күрес жалғасады. Ол өте мейірімді спорт түрі. Жеңгеннің де, жеңілгеннің де намысына тимейді. Ең алдымен амандасуды үйрену керек. На казахском то есть хорошо. На русском приветствие. Здоровится два соперника. Екі қарсылас амандасып, құшақтаса да кейін күрес басталады. Начинает бороться. Объясню правила. Ережені түсіндіріп өтейін. Можно күрес тік тұрған күйде өтеді. Тіземен кілемге тиюге және қолмен жерге тиюге де болмайды.
Қазір біз Ержанмен классикалық тұрысты көрсетіп тұрмыз. Қарсыластар бірін-бірі белдеуден ұстап тұрады. Бұл күрестің басты ерекшелігі. Барлық тәсіл тік тұрған кезде жасалады. Белбеу күресі тәсілдері рұқсат етілген. Қолды қағып жіберуге жамбас тәсілдер арқылы аяғын іліп алуға болады. Қазақ күресінің басты мақсаты қарсыластың жауырынын жерге тигізу. Аяғы іліп алудың қандай тәсілдері бар? Можно. Үш жақтан мынадай тәсілдер жасауға болады, алға шалуға болады, осылай қағуға болады. Сіз жекпе-жекті әдетте неден бастайсыз? Әдетте қармап ұстаудан басталады. Самый удобный захват, твой захват. Жекпе-жек кезінде спортшылардың энергиялары тұныш күйіндегіден 10 есеге артық жұмсалады, сондықтан оларды қалпына келтіру керек. Алайда жарыстар алдындағы қобалжу кезінде ас қорыту процесі баяулайды. Қазіргі уақытта спортшылардың диетасын қадағалайтын арнайы дәрігерлер бар. Ал біздің ата-бабаларымызше олардың диетасына сан түрлі өнімдер кірді деп ойламаймын. Ет, сүт, құрт және өте көп таза ауа. У спортсмена питание должно быть разнообразное. Калорийный, высококалорийный. Спортшылардың мәзірі алуан түрлі болуы керек. Тағамның жоғары калорийлі болуы маңызды. В организм спортсмена должен поступать больше белков. Спортшы ағзасы, ақуыз, май мен көмірсуларды сіңіруі тиіс. Олардың белгілікті мөлшері бар. Және дәрумендер мен микроэлементтерді ұмытпау шарт. Жекпе-жекпен айналысатындар үшін негізгі тамақ – ақуыз. Ол бұлшықет массасын арттырады, және төзімділік пен физикалық күйді жақсартады. Физическую работоспособность и выносливость. Жекпе-жек қанша уақытқа созылады? Жекпе-жек 5 минутқа жалғасады. Бұл бір раунд па? Я, бір раунд уақыты үзіліссіз 5 минут. Уақытынан бұрын жеңу мүмкін бе? Уақыттан бұрын жеңуге болады. Кейде қосымша уақытта қосылады. Егер қарсыластар есеп саны бойынша тең түссе, ереже бойынша белдесу өтеді. Екі қолмен белбеуден аламыз. Кім алғашқы болып әдісті сәтті жүзеге асырса, сол жеңді. Тағанға кім бірінші тисе, сол жеңіледі. Бірінші кім құлап қалса, сол жеңілді деген сөз бе? Бәрі түсінікті. Қарсыласты кілемнен шығарып тастауға болады. Осылай жасаған спортшы да жеңіске жетеді. Қазақ күресі жайлы біраз түсіне бастадым. Жауырынына түсіру деген сөз. Бұл жерде мен үшін мүлден басқа мағынаға ие болды. Мен оны тек аллегория ретінде қабылдайтынмын. Ол қарсыласты жеңу дегенді білдіреді. Алайда бұл қазақша күрестің басты мақсат екен. Қарсыластың жауырынын жерге тигізу керек. Және де мен формаға айрықша тоқталар едім. Ерекше ыңғайлы киім. Мына шалбар қысқа жең шапан. Белдегі түйін ерекше байланған. Ол түйінді ешқашан ағыта алмайсыз. Мына киімнің өзі күресуге шақыратын сияқты. Мен бір орында тұра алар емеспін. Маған бір батареялар салып қойғандай күйдемін. Сол батареялар маған қуат беріп, бір нәрсе істеткізетіндей. Кіммен күрессем екен? Ержан, күресеміз бе? Давай поборемся. Моя задача. Менің міндетім аяқта қалу. Бапкерім соған үйретуде. Мен біздің әйгілі Қажымұқанды еске түсірдім. Ол өзінің жарты ғасырлық спортшы мансабы кезінде ешкімге дес бермеді. Бірақ спорт шебермен қарсылас болу өте қиын. Необычайно трудно. Тарихтағы ең әйгілі қазақ Қажымұқан шығар. Бойы 195 сантиметр, салмағы 140 келі батыр. Ол әлемге жеңілмейтін грек-рим күресі спортшысы ретінде танылса да, алғашқы жылдары ол қазақша күреспен айналысқан. Америка, Франция, Жапония, КСРО батырдың күшіне тәнтеді. Ол біздің барлық палуандар үшін үлгі шығар. Неге дейсіз ғой, өйткені ол әлемнің 28 елінде күресті. 56 медальді қанжығасына байлады.
Бір кездері ережесі шекпе-жекпен айналысатын жапондық спортшы оны кездесуге шақырды. Біздің Қажымұқан келісті. Жекпе-жектен соң оның қарсыласы көз жұмды. Ол тек палуан болған жоқ, Қажымұқан мейірімді адам болған. Ол өз алған қаражатын ел игілігіне жұмсайтын. Турнирлардан тапқан табысына ол бір рет ұшақ сатып алыпты. Сол ұшақ Ұлы Отан соғысы кезінде ұрыстарға қатысты. Самолет, этот самолет воевал в Великой Отечественной войне. Алматыдағы спорт сарайына аты берілген балуан Шолақта үлкен күш иесі және балуан ретінде танылды. Ол туралы талай аңыз бар. 35 жасында балуан Шолақ 20 жігіт отырған бөренені ұстап тұрған күйінде де шебер күрескен деседі. Қазіргі уақытта да көптеген чемпиондар қазақша күреске қарызды. У нас в Республике Казахстан 16 регионов. В этих 16 регионах есть 16 городских федераций. Елімізде 16 аймақ болса, солардың әрқайсында қалалық және облыстық 16 федерация бар. Олардан жоғары ел бойынша қазақша күрес мәселесімен айналысатын республикалық федерациямыз жұмыс істейді. Және де әлемдік аренада біздің ұлттық спорт түрімізді дамытып келе жатқан дүниежүзілік федерация бар. Бұл спорт түрін дәріптеу аясында біздің федерация Сингапурдағы көрмеге барып, Грузияда ұлттық спорт түрімізді таныстырды. Қазіргі таңда біздің спорт түріміз Жапонияда қолданылады. Неліктен Жапония? Өйткені олардың дзюдо ұлттық спорт түрлері біздің қазақша күреске өте ұқсас. Қазақ күресі әлі олимпиада ойындарының бағдарламасына енген жоқ. Алайда оның арқасында талай чемпион шықты. Мәселен, Қазақстан чемпиондары, әлем чемпиондары ағайынды Қырғызбаевтар. Но так как еще Казах Курес не вошла в Олимпийские игры, они сейчас плавно перешли в дзюдо и показали. Әр спортшының арманы бар. Ол олимпиада чемпионы атану. Олар дзюдоға ауысып, өте жақсы нәтижелерге қол жеткізді. Олар дзюдодан Қазақстан чемпиондары атанды. Халықаралық кубоктарда жүлделі орындарды иеленуде. Қазірдің өзінде әлемдік рейтингте 7-ші, 8-ші, 9-ші орындарда. Әлемнің мықты палуандары деп айтуға болады. Олар қазақ күресінің негізінде үйренді. Борцов планеты их можно назвать, наши казашисты, которые именно основа, база, фундамент заложен в казах күресі. Мен әрбір спортшының өзінің ерекше, жеке тәсілі бар дегенді естідім. Қазақша күресте бұл жамбас деп аталады. Бүгін шегесіне дейін ойланып, жасалған мұндай тәсіл бір шама спортшының жоғарғы нәтижеге қол жеткізуіне себеп болды. Оның арқасында талай чемпиондық титулдар қалымда. Енді жамбастың не екенін мен де білемін. Кез келген халықта бәрінің ұлттық күрес түрлері бар екенін түсіндім. Олардың ортақ тұстары жетерлік. Айырмашылықты тек кейбір ережелер мен тәсілдерден ғана аңғаруға болады. Ұлттық күрестің көптеген тәсілдері самбосында заманауи спорт түрлерін қалыптастыруға негіз болды. Ал менің жаттығуымда аяқтайтын кезім келіпті. Әлі қазақ күресінің балалар спорт мектебіне соғуым керек. Вот здесь. Ал Алматыдағы олимпиада ауылының дәл ортасында қазақ күресінен жастар мен жасөспірімдердің спорттық секциясы бар. Жас балуандар дәл осы жерде үлкен спорттарға өздерінің алғашқы қадамдарын жасай бастайды. Айтпақшы, мұнда жаттығу тегін. Жігіттер, чемпион болғыларын келеді ме? Ие! Сенің арманың бар ма? Менің арманым бар. Ол Еуразия барысы, әлем барысы, Қазақстан барысы болу. Менің бапкерім, еңбектенсең бәріне қол жеткізуге болады дейді. Жігіттер, мен сендердің әрқайсының жаттығуларыңды көрдім. Болашақтарынан үміт күттіріп отырсыңдар. Чемпион боламыз ба? Ие! Пришло время подвести.
Менің шағын зерттеуімнің қорытындысын жасайтын кез жетті. Қазақша күресті бастаған спортшы ретінде тәжірибемен бөліскім келеді. Не дейін, бәрін өздеріңіз көрдіңіздер. Мені күрес жалпы онымен шұғылданушылар тәнті етті. Олар өз істерін сүйетін еліміздің мақтаныштары. Біздің ата-бабаларымыздың әскери машықтары қазіргі уақытта спортқа ұласқаны қандай керемет. Маған осындай ой келіп отыр. Сондықтан мен шын көңілмен башаларыңызға спортта жоғары белестерді бағындыруды тілеймін. Спортпен айналысыңыздар, қазақша күреспен айналысыңыздар. Ал өзім біраз шаршадым, алайда өте бақыттымын. Енді мен ешқашан бұрынғыдай болмайтынына сенемін. Келесі бағдарлама не жайында болатындығы туралы керемет ой келді. Ол бұдан да қызық болмақ. Бағдарлама бәйгеге арналады. Мотоцикл маусым ашылды. Бәйгеде бақ сынауға әбден болады.